интернет кеңістігі ақпараттық алаң, бірақ бұл жердегі ақпараттың барлығы бірдей пайдалы, шынайы емес. Көп жағдайда ғаламдық желіде белгілі бір мақсатқа бағытталған пропагандалық ақпараттар таратылып жатады. Солардың бірі деструктивті діни ағым өкілдерінің қоғамды өзгерту жайлы материалдары. Осы орайда аталған мәселелерді шешу бойынша жауапты мамандар күресті. Қалай жүргізуде? Толығырақ тілші материалында. Деструктивті діни ағым өкілдері жастарды арбау әрекеттерін ғаламтор желісінде жүзеге асырады. Соның ішінде Telegram, Instagram секілді алпауыт әлеуметтік желілер де бар. Жат ағымның жетегіне арбаушылардың аталған желілерді таңдауы да жайдан жай емес. Өзге желілерге қарағанда дәл осы қосымшаларда орналастырылған материалдарды бұғаттау үлкен қиындық тудыратын көрінеді. Осы орайда әлеуметтік желідегі көпшіліктің адастыруға алып келетін материалдарды бұғаттау жөнінде жауапты маман мәлімдейді. Біздің облысымызда 150 мың азамат Instagram әлеуметтік желісінде тыйым салынған парақшалар, діни парақшаларға тіркелгені анықталды. Олармен біз аналитикалық интернет-карта деген бағдарлама бар. Сол бағдарлама арқылы белсенді жұмыс жасап жатырмыз. Және де кибернадзор деген бағдарлама бар. Ол күдікті сілтемелерді бұғаттайтын бағдарлама. Облысымыздың білікті дінтанушы теолог мамандары әлеуметтік желілерді саралап, анықталған күдікті сілтемелерді сол бағдарлама арқылы бұғаттауға жібереді. Өздеріңізге белгілі 21-ші ғасыр жаңа технологиялар ғасыры болғанымен әр ғасырдың өзіндік мәселелері бар. Ал біздің бүгінгі қоғамдағы басты мәселе ол ақпарат ағынында адамдардың адасып жалған ақпараттың артынан еруі. Осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында жауапты мамандар тиісті жұмыстарды жүргізе бермек. Фархат Қаумен, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.